Иман мен амалдың бір тұтас болуы мүмкін бе? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах, вассалату аля набиина. Жалпы иман мен амал екеуі біздің әхлі сунна вал жамаа бойынша, соның қатарында Матуриди тағылымы және Абу Ханифаның үйреткен Құран хадиске сүйеніп үйреткен түсіндірген жолы бойынша бұл екеуі екі бөлек дүние. Адам иманды бола тұра ол амал жасамаса мұсылман күйінше қала береді. Адам иман етіп амал етпесе де ол мұсылман күйінше қала береді. Оған бірден бір мысал Құраннан. Мәселен ки Құранда Мұса алейхиссалам перғауынға келіп бір Аллаға иман етуге шақырған кезде Мұса алейхиссаламның көптеген елде тарап кеткен сиқыршылардан артықшылығы жоқтығы екендігін айтып, сен пайғамбар Алланың елшісі болуың мүлде мүмкін емес деп жанжалдасады. Сонда мен сиқыршыларым шақырайын, егер соларды бәсекелестікте жарыста ұта білсең, жарайды, мен сенің пайғамбар екеніңді мойындармын деп айтады. Сонда сиқыршылар келіп Мұса алейхиссаламның шын мәнінде Алланың бір елшісі екендігін жүректерімен сеніп, көздері жетіп жасаған мұғжизаларын көрген кезде, сиқыршылардың жаңағыдай көз бояушылықтарының алдында ол мұғжиза екенін білген кезде, олар біз Мұсаның иман еткен Раббысына, жаратушысына иман еттік деп айтады. Мұсылман болады. Сол сәтте өзінің қарамағындағы сиқыршылардың өзіне қарсы шыққандығынан ашуланып, қаһарланып, перғауын оларды өлім жазасына кеседі. Олар Аллаға иман етті, бірақ бірде бір сәжде еткен жоқ, бірде бір құлшылық еткен жоқ. Құранда бірақ олар намаз, ғибадат етпеген үшін олар мұсылман болған жоқ деген дүние жоқ. Олар иман етті деп айтады, сол сөзді тоқтайды, арға тарқатпайды. Бұл бір. Екінші, Абу Ханифаның әдемі түсіндірген шарттары бар. Мәселен айтады, зекет Алланың әмірі, бұйрығы, исламның бес парызының бірі, негізін құрап тұрған дүние. Бірақ кедей адам ол парызды орындай алмайды. Ол мұсылман емес деп қалай айтамыз дейді, қисынға келмейді дейді. Яки болмасам айтады, намаз парыз, бірақ әйел белгілі күндерде, шариғат рұқсат берген күндерде ол намаз оқымауы керек дейді. Ол кезде дейді, сен намаз оқымайсың, бұл күндерде сен мұсылман емессің, иманды емессің деп айтылмайды дейді. Осылай ақылмен, қисынмен келетін жолдармен түсіндіреді. Міне осы тұстармен, осы мысалдардың өзі теңізден бір тамшы ретінде кез келген адамның осы екі ұғымның екі бөлек екендігі көрсетіледі. Бірақ дегенмен бұл жердегі түсіндірген кезде екеуі екі бөлек, сондықтан сіз иманды болсаңыз, сіз амал етпей қойсаңыз жарасады деген сөз ұғымылмау керек. Екеуінде жасау керек әрбір мұсылман, өйткені адамның жүрегіндегі иман болғанмен ол амал етпесе, ол иманның жоғалтып алуының қаупі өте жоғары болады. Сондай-ақ адам баласының бұл дүниеге келгендегі негізгі мақсаты да Аллаға, жаратушына ғибадат екендігін бір сәтте ұмытпау керек.